Ел қалқаны сарбаздар әрдайым жауынгерлік тапсырманы орындауға сақадай сай болуы тиіс. Осы ретте Қызылорда гарнизонының әскери құрылымдары жеке құрам дайындығын әскери эстафетада сынап көрді. Биыл үшінші мәрте өткізілген жарыс аймақтағы әскери бөлімдердің өзара байланысын нығайта түсуге де сеп болып отыр. Бәсеке алаңына жиналған 100-ге жуық сарбаз 19 шақырымға жүгіріп, граната лақтырып және автоматпен атудан мергендер сайысына түсті. Әскери шараға қатысқан облыстық ауған және жергілікті соғыс ардагерлер кеңесінің өкілдері жауынгерлерге отаншыл рухты көтеретін мазмұнды сұхбат құрды. Эстафета нәтижесі бойынша Қорғаныс министрлігінің 65-те 297 әскери бөлімінің сарбаздары көш басынан көрінді. Екінші орынды ұлттық ұландар еншілесе, үздік үштікті шекарашылар түйіндеді. Өткізіп атқан іс-шарамыз тәуелсіздік мемлекетіміздің 25 жылдығына арналып отырмыз. Сондай-ақ өткізіп атқан іс-шарамыз Қазақстан Республикасының жастары мен өзіміздің әскери жауынгерлеріміздің патриоттығын, отан сүйгіштігін тәрбиелейді.